Телеэфирде жаңалықтар. Өңірімізде құрылыс индустриясы қарқында дамыған сайын жоғары сапалы құрылыс материалдарын өндіру міндеті де күшейе түсуде. Соның нәтижесінде Қызылордада жасалған темір бетондарды бүгінде республика бойынша 6 облыс арнай тапсырыспен алдыртып отыр. Бұған дейін Еуропадан әкелінетін шыны пластикалық құбырлар да енді өз жерімізде шығарыла бастады. Азамат Разак темірбетон өнімдерін шығаратын зауытта 4 жылдан бері еңбек етіп келеді. Газ электрді негерлеуші жаста болса, темірден түйін түйетін білікті кадрлар қатарында. Қызылорда политехникалық колледжін бітіріп, 2013 жылы бітіріп, 2015-і ұсаққа жұмысқа нақты газ электр сұрашы болып жұмысқа тұрдым. Биыл осы жұмыс істеп жатып, жұмыс қарқынды, айлық уақытылы, шүкір әйтеуір, тамақ деген, апарып тастау бәрі бар. Енді жылдан жылға көбейіп жатыр заказдарымызда, жұмыстарымызда жақсарып жатыр, шүкір бәрі. Тоқырау кезеңінде тұралап қалған бұрынғы комбинат 2005 жылдан бастап жауапкершілігі шектеулі серіктестік болып құрылды. Нәтижесінде бетон құйып дайындау, электр мен механикалық жөндеу және шикізатты өңдеу сияқты 6 бірдей өндірістік цех жасақталды. Қазіргі таңда бұл зауытта темір бетонның 276 түрі дайындалады. Олар негізінен сол жағалауда бой көтеріп жатқан жаңа қаланың құрылысына пайдаланылмақ. Сондай ақ темір бетондарды көрші облыстар, яғни Шымкент, Жезқазған, Қостанай, Орал облыстары тапсырыстармен алдыруда. Отандық өнімге сұраныс артып, тапсырыстардың көбеюіне сәйкес бүгінде зауытта жұмысшылар саны 200-ге жетті. Және де биыл біз Түркістан қаласында да биыл аппарат жасап, жібидің тапсырысы болды. Шикізаттың мына металы аты дейміз, аты металды біз Россиядан алынады. Семент облысынан келіп, стандарт семент ойдан алып отырық. Шебін Жаңаорғаннан келеді. Біз қазір күніне 150 мың куб өнім шығарамыз. Ал Нефтепромснаб серіктестігі қыркүйектен бері шыны пластикалық құбырларды шығарып жатыр. Жылына мұнда 120 мың метр құбыр дайындалады. Соңғы технологиямен жасақталған кәсіпорында 20 адам тұрақты жұмыс істейді. Осыған дейін болса біздің өңірдегі мұнай компанияларының барлығы шетелден тасып осы дайын өнімді, ол біріншіден Қытайдан келді және Ресейден келді. Біздің жылдық қуатымыз, осы зауыттың қуаттылығы 120-130 мың метр дайын өнім шығаруға болады, труба шығаруға болады. Бұл оборудованияны біз палата предпринимателей атамекен, соларға көп-көп ризашылығымды білдірім келеді. Солар бізге бизнес планды жасауға және әрі қарай 20-30 бағдарламасы бойынша жеңілдетілген несие алдық. Мемлекеттік кәсіпкерлерге қолдауы нәтижесінде кәсіпорын өндіріс ауқымын әлі де кеңейтуді көздейді. Айта кетейік, отандық шыны пластикалық құбырлар өңірдің мұнай және газ саласында пайдаланылады. Айгөз Қожақова, Нұржан Мұзарап үшін, Тұрхан Қожахметов, Қазақстан, Қызылорда телеарнасы.